Армысыз құрметті көрермен, 16 желтоқсан тәуелсіз ел атанып отырғанымызға 30 жыл толып отыр. Жаным қазақ, қаным қазақ деп жүрген әр құрылтайдың мақсаты әлемнің әр қиырында жүрген қазақтарды біріктіріп, мәселелерін шешу. Ал құрылтайдың әр жиналысы діттеген мақсатына жете алды ма? Осыдан 29 жыл бұрын 1992 жылы Алматы қаласында қазақтардың бірінші дүниежүзілік құрылтайы өткен болатын. Оған алыс және жақын шет мемлекеттердің, соның ішінде Түркия, Германия, Франция, Норвегия, Монголия, Қытай, Аустрия жалпы 33 елден 800-ден астам өкіл қатысқан еді. Міне осы алқалы жиында дүниежүзі қазақтарының қауымдастығын құру, оның жарғысын қабылдау, басшы органдарын сайлау мәселелері талқылап, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевты дүниежүзі қазақтары қауымдастығының төрағасы етіп сайлау туралы ұсыныс бір ауыздан қабылданды. Қадірменді қауым, алыстан келген ағайын, ардақты отандастар. Бүгінгі күн ерекше күн, орта толды деген осы. Дәл осынау сәтте өзім қазақпын деп сезінетін әрбір адам жүрегі лүпілдеп, ата мекеніне, тәуелсіз Қазақстанның астанасы Алматыға көз тігуде. Өйткені мұнда дүние жүзінің түкпір-түкпіріндегі Есі қазақ атаулының өкілдері тұңғыш рет бастарын қосып, алқалы жиын салтанатты мәжіліс құрылтайға жиналып отыр. Күні кеше ғана мұндай болады деген ой көбіміздің қиялымызда да кірмеген шығар. Енді міне аңсаған арманның тағы біріне де қол жеткіздік. Мен республика президенті ретінде бәріңізді дүние жүзі қазақтары құрылтайының салтанатты ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға туған жерге қош келдіңіздер деймін. Қазақ елінің тәуелсіздік алғаннан бергі тарихында жаңа бет ашқан бұл құрылтайда және одан кейін де шетелде тұратын қазақтар үшін қабылданған арнайы заңдар өз күшіне енді. Сол арқылы әлемнің 40-қа жуық елінде өмір сүріп жатқан диаспоралар Қазақстанға келді. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сіздерге Алланың сәлемі, рахметі және берекеті жаусын. Қол үзіп, ана ватаннан айырылып, ұзақта жүрген адамның қашанда көңілі қаяулы болады. Аллаға сансыз шүкірлік, бүгінгі мына Қазақстанның тәуелсіздік алғандығы және осы салтанатты құрылтай сол мұңымызды тарқатып, мақтаныш келтірді десем, артық айтқан болмас деп ойлаймын. Қазақстан астанасында өткен құрылтайдың қорытынды күні салтанатты түрде ескерткіш тас орнатылды. Келешекте әлемдік қазақ ұлтының бүкіл дүниежүзілік орталығы орналасатын болады. Дүниежүзі қазақтарының екінші құрылтайы 2002 жылдың күзінде Түркістан қаласында өтіп, онда тарихи отанына оралудан аңсап жүрген қандастарымыздың қатарынан толығуы жайында сөз болды. Құрылтайға алыс және жақын 32 шет мемлекеттерден 400-ден астам өкіл қатысты. Бұл құрылтайда оралмандардың елге оралу мәселесі қаралып, көші-қон квотасының мөлшерін ұлғайту жоспары қарастырылды. Мынау ғаламдану мәселесінде дүние жүзінде барлық мемлекетпен, халықпен әр адам бәсекеге түскен кезде алдыңғы қатарлы ел болып, озу үшін білім керек. Қазір білімнің бәсекесі, білгірліктің бәсекесі бұл. Жердің астының қойнауы бай болар-ау, барлығы бар, Құдайға шүкір. Үстінде де жердің қазақта, астында да. Бірақ байлық ол емес. Білім болмаса, жаңа технология болмаса, ол байлық қазақтың дастарханына келіп түспейді. 2005 жылы 27-28 қыркүйекте 3-ші құрылтай Астанада өткізілді. Құрылтайға алыс және жақын 32 шет мемлекеттерден, соның ішінде Ресей, Қытай, Аустрия, Чехия, Норвегия, Италия, Сингапур, Мысырдан 300-ден аса өкіл, сондай-ақ Қазақстанның барлық облыстары мен Алматы, Астана қалаларынан 200-ден астам өкіл қатысты. Құрылтайда шетелде тұратын қазақтарды Қазақстанның жоғары оқу орындарында оқыту үшін жағдай жасау, сондай-ақ тарихи отанына инвестициялар орналастыру мүмкіндіктері секілді мәселелер талқыланды. Ал 4-ші құрылтай 2011 жылдың 25 және 27 мамыры аралығында елордамызда өтіп, алқалы жиынға 35 таяу және алыс шетелден Қазақстанның өңірлерінен Астана мен Алматы қалаларынан 700-ден астам қонақ қатысқан болатын. Құрылтай барысында Нұрсұлтан Назарбаев қандастарымызға қолдау көрсетіп, қамқорлық жасаудың нақты жолдарын айқындап алуымыз керектігін атап көрсетті. Таба алмай жүрген халықтар қаншама. Олардың арасында саны жағынан қазақты сан орап кететіндер де бар. Бақ
бағалағанның басында тұрады дейді. Сондықтан біз басымызға қонған бақты бағалай білейік ағайын. 2017 жылдың 22 және 25 маусым күндері Астанада өткен әлем қазақтарының 5-ші құрылтайына 39 шетелдерден 350 адам, барлығы 750 делегат пен қонақ қатысты. Мемлекет басшысы Астанаға әлемнің 39 елінен келген дүниежүзілік құрылтайдың барлық қатысушыларына арнап сөз сөйледі. Күллі әлемнің назарын аударатын үлкен шара болып отыр. Біз бауырларымыз ата жұртының бүгінгі келбетін көріп, марқайсын, ой түйсін деп сіздерді экспоға орай шақырдық. Мынау бәрі болғаны 15 жылдың ішінде бой көтеріп, дүниені таңғалтатын ел ордамыз Астананың өсіп өркендеп бара жатқанын көрсін деп, қуансын деп ішінен ойландық. Кешегі жаңа салған үлкен театрда болдыңыздар. Қазақстанның марқайған, көркейген Астанасын көрдіңіздер. Әлі де асықпай саспай елге келіп аунап қонап біраз көріп қайтыңыздар. Қандастарға сапалы білім беруде мемлекет тарапынан қолдау көрсету және шетелдегі қазақтардың атамекенге мүмкіндігінше көбірек оралуына жағдай туғызуды басты назарға алды. Сол мақсатта елімізде арнайы жоспарлар жасалынып, қаржы бөлінді. Нәтижесінде 1 миллионнан астам қандастарымыз атамекенге оралды. Париж бенен Германия омбыда да қазақпын шартараптан тапқан едім. Жұмыр бастың жетегін, аяғымды аңдып бастым, қия құзда, мұздақта